Ассалаумағалейкум. 5-ші күн. Көктем бізде полный рост басталып кетті. 5-ші күнде не бітірілді? Мына сеткамен қоршап қойдым. Мына өзімнің итім бар еді жаңағы. Желаяқ деген. Кеше қарасам үстіне жатып апты. Жатып алып мына басып жатыр екен. Сонымен не керек? Қой, тыныштық керек деп. Қадаларым бар еді. Соларды жайғастырдым да барып сетка сатып алып осылай қорғанды жасап қойдым. Енді иттен қауіп жоқ. Кеше бір мезгіл суғардым. Енді уақыт қой, әр нәрсе уақыт дейді. Уақыт өте, Құдай қаласа, мынау өз жемісін беретін болады. Осыны алып, сосын жақтағы көңдерге саламыз. Төбеде, пәсте бар. 3 айдан кейін Құдай қаласа жасаймыз енді. Назар салып қарағандарыңызға рахмет. Мына видео кішігірім. Подписка жасап, лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар. Оқимыз, жауап береміз, сұрақтар болса. Ендеше сау болыңыздар.